Елімізде пошта қызметі күн өткен сайын өркендеп дамып келеді. Тұтынушыларға заман талабына сай лайықты жағдай жасау үшін мол мүмкіндіктер қарастырылған. Сәлемдемені пошта қызметкерлері велосипедпен, скутерлермен жеткізеді. Ассаламу алейкум, ардақты телекөрермен, эфирде еңбек адамы хабары. Бүгін біз пошта қызметкерлердің маманына арнайтын боламыз. Ақпарат беру, хабар алмасу, сәлемдеме, хат тасымалдау секілді қызметтің бұл түрінің тамыры тереңде жатыр. Дүние жүзі бойынша пошта қызметі жолға қойылғанша көгершіндер хат тасыды. Ал 19-шы ғасырдың аяғында қазақ халқы поштаның қызметіне жүгіне бастады. Бүгінде пошта орталығы хат сәлемдеме жеткізумен шектелмейді. Мұнда қаржылық операциялар жасалады. Салық, коммуналдық қызмет, несие төлем, зейнетақы алуға болады. Тұтынушылардың көбі шетелдерге сәлемдеме жолдау үшін поштаның көмегіне жүгінетіні белгілі. Ал осы салада жұмысы көзге көріне бермейтін, үлкен еңбекті талап ететін қаншама маман бар. Бүгінгі біздің кейіпкеріміз Жанат Өтеева хат тасушы болып жұмыс істейді. Таңғы сағат 8:30-да жұмысы басталады. Күнделікті келіп түскен хаттарды реттеп, мекен жайға жеткізеді. Әр күн сайын өз бөлімшелерімізге келіп, газет журналдарды әр учаскелерімізге бөліп аламыз хаттарды, хат газеттерді сөйтіп оларды таратамыз. Көбіне жаңағы жазылатын жаңды клиенттеріміз бар. Олар жаңындегі үлкен кісілер, үлкен қарт кісілер де бар арамызда. 95-96-қа кеп қаған апалар, әжелер, олар да газет алып оқиды. Оларға да шын нелермен, көңілменен береміз. Сондай-ақ әр клиенттерге хаттарды апарып бергеніміз үшін риза болып, ол кісілер де алғыстарын айтып жатады. Хаттардың жақсы қуанышты хабарлар апарып беріп тұрамыз, жеткізіп, ол кісілердің ырза болғанына бізде өте қуаныштымыз. Пошташылардың жұмысы басқа саланың қызметкерлеріне қарағанда ерте басталады екен. Мұндағы мақсат үйлерінен шығып кетпей тұрғанда адамдарға тиісті тапсырмасын жеткізіп беру. Жанат Өтеиваның жасы 50-ден асса да қимылы ширақ. Күніне 10-12 километр жаяу жүріп өтеді. Алғашқы уақыттарда үйрене алмай қиналса керек. Қазір өз ісін жауапкершілікпен атқарады. Негізгі жұмысымыз сағат 8:30-нан 4:30-ға дейін басталады, 4:30-да аяқталады. Организацияларымыз бар, соларға барамыз, оларға да хат газеттерімізді таратып тұрамыз. Көбіне организациялар газетпенен хаттарға, газетке көп жазылады, журналдарға. Жұмысымыз енді ауыр деп ойлаймыз біздікі енді. Күннің суығына да, жаңбырға да қарамаймыз. Жаңбыр жауып, мысалы үшін қазір жаңбыр жауып тұрса, шығып кете береміз, жаңбыр жауды екен деп қайтпаймыз, жаңбырдың астында жүріп тарата береміз учаскеде. Қар жауса да күн суықтығына, несіне қарамаймыз, ыстығына қарамаймыз, таратып жүре береміз көшеде. Біздерге кей кездері 10 килоға дейін кеп қалады, 5 кило газет қатымыз бәрін есептелген кезде, оларды апарып таратамыз. Қалалық пошта өңдеп жеткізу учаскесінде бүгінде 100-ден астам хат тасушы жұмыс істейді. Олардың ішінде бірінші дәрежелі 7 маман бар. Шымкент қаласы бойынша пошта өңдеп жеткізу учаскесі 7 жерде орналасқан. Қаламыздың тұрғындарының саны күннен күнге артуына байланысты хат хабарламалардың саны да ұлғаюда. Бір күннің ішінде шамамен 6550-ге жуық сәлемдемелер келіп түседі. Бізге ең басты қойылған талаптар сол келген хат хабарламалар мен басылымдарды дер кезінде көрсетілген мекенжайларға жеткізу. Және де менің ең өзімнің бірінші мақсатым сол кісілерді қадағалап, таң азанғы сағат 8:00-ден олар келіп, кешке дейін доставка істейді. Хат хабарламаларды через мониторинг деген бағдарлама бойынша тексеріп, күндігіне қанша хат апарылды, қанша апарылмады және де не себепті апарылмағанын қадағалау. Хат тасушылардың тиімді және оңай жұмыс жасау үшін Қазпошта саласынан барлығына велосипед және скутер бөлінген.
бізде 2 жылда бір рет жаңартылып тұрады велосипедтер, сол арқылы жеткізіп береді. Ол велосипедтердің бізде ең жақсы қарастырылған түрі 2 немесе 3 тоңғалақты болып бөлінеді. Себебі үлкен, қазір бізде 20 жылдан асық жұмыс жасап жатқан хаттасушыларымыз бар. Солардың ыңғайына байланысты велосипед жағы да жақсы қарастырылған. Жаңа заманға сай пошта қызметінде жаңа функциялар енгізіліп жатыр. Соның бірі смартфон арқылы есеп беру. Олар таңертең келіп, хаттарды тіркеп, номер арқылы смартфонмен жұмыс жасайды. Хат хабарламаларды белгіленген мекен-жайға жеткізгеннен соң, учаскесіне келіп, әр хаттасушы смартфон арқылы есеп береді. Пәлен жерге хат жіберген едік, сол хат қалай келді, келмеді ма, оны да телефондарымыз бар, өзімізге беріп қойған, сол телефон арқылы қай хаттың қай жерде жүргенін уже біле береміз, клиенттерге де солай айта береміз. Клиенттер де қуанып қалады жаңанды, сондай хат апарып беріп атқанымызға. Мысалы үшін, Қазақ телекомда да өткіземіз да нелерін. Қазақ телекомды да апарып береміз, оны да апаларымыз айтады, осы айда қанша төлеп атқанымыз маңа ниет, маңызды болды, жақсы болды әкеп бергендерің, деп оғанда рахметімізді айтып атады. Жалпы алғысы бар жұмыс қой? Алғысы бар жұмыс. Алғыс айтады, үлкен кісілер де, жастар да рахмет осынша жасқа келіп, осындай неде жүріп, әлде де осындай пошта бар екен, кейбіреулер даже білмейді екен. Қат келеді бірін-біріне жазатын. Бұрын Союздың кезінде армияға кеткен балдар солар жазат дейтін еді. Қазір шынымен де қат тасушысыз ба деп маған солай өзіме сұрақ қойған кездерде болды. Мен қат жазат бірін-бірлеріне. Қазіргі таңда ел ішінде түсінік қалыптасып кеткен, газет журналдарды көп оқи бермейді деп. Бірақ ол пікір мүлдем дұрыс емес, себебі газет журналдардың әрбір санын асыға күтіп оқитын оқырмандар жетерлік. Соның бірі Шымкент қаласының тұрғыны Омархан Сералиев. Жасы 70-тен асса да газет оқып, елімізде болып жатқан жаңалықтардан хабардар болып отырады. Хат тасушылардың жұмысын жоғары бағалайды, себебі қазіргі жастар бұл салаға қызықпайды дейді. Тұп тура сағат 12 мен бірдің арасында алам. Өйткен күтіп отырам мен өзі, біраз газеттер алам. Енді көп мағылматтар телевизорда айтылатты уақытында кетіп қалады ғой. Ал мынада бізде үйде жатады. Қайттан қарап, мынау дұрыс жазылды ма, дұрыс жазылмады ма. Жаңағы бізде кішкентай памет деген азайып қалған ғой. Сонда мынаны қайта қарап, еске түсіріп отырамыз. Әсіресе мынау орталықтағы мысалға елбасының, мысалы, президентіміздің не айтып отқан осы арқылы көп білемін. Телевизияда біреу өтіп кетеді, біреу қалып кетеді, жаңа қылайтыр уақытында жеткізіп тұрады. Мен әсіресе мынау жастарды білемді, күнде бір 5000 тапса, кешке таман барып бір жерге отырады. Ол енді күнде жолда жатқан ақша емес қой, күнде ата болады. Ал бұл кісілерге жұмыс істесе, елдің алғысын алады. Бірінші, елдің алғысын алады. Бұл өкіметтің адамдары, өкіметтің шығарған барлық мынау мағлұматтарын бізге жеткізіп тұрады. Онымен кім шұғылданды? Қазіргі бұрынғы Совет өкіметіне қалған осында кісілер көрсетіп тұрады. Мысалы, мен өзі өткен заман деп есептейміз ғой Совет өкіметін. Бірақ осы бізде, содан қалған бізде газет бар. Қарапайым еңбек адам деген осы жараттың тірлігі. Қарапайым. Сонда жеткізеді. Ештеңе ешкімнен сұрамайды. Өкіметтің берген шамалы қаржысы бар сол ғана. Осылардың еңбегін көтеру керек деп есептеймін. Қайта тағы да айтамын осыны. Шымкент үлкен қала, ал пошташылар қаланы аптап ыстықта да, қақаған аязда да жаяу аралайды. Қазпошта орталығынан өзіне тиісті ауданға жету үшін қоғамдық көлікке мінеді. Көше кезіп, әрбір үйдің есігін қағып, жұмыстарын адал атқарады. Елімізде болып жатқан жаңалықтардың барлығы осы газетке шығады. Оларды оқырманға жеткізіп, алғысын алады. Біздің жұмыстарымыз азанда почта қаттасушыларым келгеннен кейін осы почтаны қабылдап, компьютермен барлығын доставкасын шығарып береміз. Өзі лист бар, бірақ барлық почтальондар өздері компьютер несіне, соткасына, смартфондарына кіргізіп алады. Кіргізіп алғаннан кейін мен компьютерден олардың хаттарын бәрін қадағалап, келген хаттарын бәрін тексеріп, сол хаттарын тексеріп болғаннан кейін олар өздерінің доставкасына кетеді. Ал мен түстен кейін осы кеткеннен кейін осы хаттардың бәрін олар жіберген, алдында қалған хаттары бар, тұрмайтындар бар, солардың бәрін хаттардың бәрін почтамен жіберуге дайындаймын. Әрбір салада кәсібі көзге көріне бермейтін мамандық иелері бар.
күн-түндемей қалтықсыз қызмет етіп, адал несібесін тауып жүрген жандарға алғыстан басқа айтарымыз жоқ. Сәлемдемелердің барлығы ең алдымен поштаны сұрыптау тасымалдау орталығына келіп түседі. Мұндағы мамандар күн-түндемей әрбір сәлемдемеге мұқият қарап, облыс аудан орталықтарына жібереді. Түркістан облысы пошта сұрыптау тасымалдау учаскесі Қазпоштаның жүрегі десек болады. Себебі облысқа келіп түсетін, шығып кететін хаттардың барлығы осы жерге келіп түседі. Сұрыпталып республикамыздың түкпір-түкпіріне, аудан қалаларына жіберіледі. Төрт ауысым бойынша 50-ге жуық қарапайым еңбек адамдары жұмыс істейді. Келген әрбір сәлемдемеге мұқият қарайды, себебі қателесуге болмайды. Бұл енді Қазпоштаның жүрегі ғой. Сұрыптау учаскесі, өйткені бұл жерге барлық поштаның бәрі келетін болғандықтан төрт пойыз келеді, төрт пойызбен ауысым жасаймыз, үш самолетпен ауысым жасаймыз, одан кейін түнімен газет журналдар келеді, олардың бәрін сұрыптап тәулік бойы жұмыс істейді. Бұл жерде бір 50 шақты адам жұмыс істейді. Ол адамдар азынан кешке шейін тәулік бойы жұмыс істегеннен кейін дұрыстап сұрыптап барлық нені қателік жібермеуге тырысады. Сондықтан біздің қызметкерлердің жауапкершілігі өте үлкен. Ауданға бір 5 маршрутымыз бар, қаланың өзінде 5 маршрут бар. Осы барлық нелердің бәрін жіберіп жауапкершілікпен қараймыз. Сырттан келген уақытта ешкім білмеуі мүмкін. Осы поштаның осындай учаскесі бар екенін білмейді. Ол қалай келетінін білмейді поштаның. Иә, ол көрінбейтін жұмыс, бірақ әркім бұл жерге жұмыс істейтін адамдардың бәрі өздерінің жауапкершілігін сезінеді, жұмыстарын істеуге тырысады. Әрбір істе кәсібилікпен қатар адамның өзіне деген сүйіспеншілігі керек. Жанат Өтейбаның іс-әрекетінен қызметіне деген ықыласы сезіліп тұрады. Оқыған көзі ашық адам екенін әңгімесінен аңғаруға болады. Қатты бергенде, егер де қатқа доставшыне шығады бізде, доставшынеға фамилиясымен қолын қойдыртып аламыз, иінін жаздыртамыз. Сол бойынша жабамыз. Ал егер де қатты ертесіне әр бес күн сайын апарып тұруымыз керек, бір айдың ішінде, бір айда алмаса, клиент болмаса үйінде возврат жасаймыз. Жоқ, өкінбеймін, қайта ырзашылығымды білдіремін Қазпоштаға. Осында неге келіп жұмыс істеп атқаныма. Бұл да халыққа қызмет етуде өте не деп ойлаймын енді. Халықтарға қызмет жасауда менің парызым шығар өзімнің. Қоғамда пошташы болуды төмен деңгейдегі қызмет санайтындар көп. Жанат Өтейбаның бір күндік қызметінен хабардар болған біз пошташы болу үшін жыдамдылық пен зеректік, тиянақтылық қажет екенін түсіндік. Хат тасушылардың арқасында қала тұрғындары елімізде болып жатқан жаңалықтардан хабардар болып отырады. Ал бұл сала мамандары күннің ыстығы мен суығына қарамай, сәлемдемелерді уақытында жеткізу басты міндет болып саналады. Біріміздің еңбегімізді біріміз бағалайық. Амандықта жүздескенше.